Бәріне сәлем, сіздердің назарларыңызға 29 және 32 бөлімдерді ұсынбақпын. Алдағы бөлімдер өте қызықты болмақ. Арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Райхан Эмирдің сөздеріне не деп жауап берерін білмей қиналып тұрады. Эмир оған шындықты айтуын талап етеді. Кенет Меликер олардың жанына келеді. Ол Эмирге «Саған айтарым бар, Райхан кеше Фатма әпкенің үйінде болды. Ол маған ескертуді өтінген еді, мен саған айтуды ұмытып кетіппін» дейді. Лейланы әлгі жігіт алып кетеді. Кемал оның қоңырауын көтеріп, алайда Лейладан жауап ала алмай мазасызданады. Эмир Райханға неге ескертпей кетесің деп ұрсады. Ол оған «Сен менің тегімдесің, бұл неке бітпейінше соған лайық бол» дейді. Ол Райханның үнсіздігіне ашуланады. Райхан болса шындығын айта алмай қиналумен болады. Лейла масалды көреді. Филиз Лейлаға бірдеңе бүлдіруші болма деп ескертеді. Ол көмекшісіне екеуін дұрыстап бақыла деп кетіп қалады. Мелике Райханға келіп жалған айтқанына кешірім сұрайды. Екеуі өтірік айтқандарын айтып жатқанда Нигер олардың әңгімесін естіп қалады. Нигер бұл туралы Джаведанға айтып береді. Джаведан Меликені шақыруды бұйырады. Ол Меликеден кеше Райхан қайда болды деп сұрайды. Ол болса Фатмада қонды дейді. Джаведан болса ол Фатмада қонғанына сенімдісің бе деп жатқанда Мелике Райханды жақтайды. Джаведан оған «Сен соңғы кезде әбіржіп жүрсің, демалыс алып демалғаның дұрыс болар» дейді. Эмир Заферге Райханға қатты ұрысқанын баяндайды. Зафер болса кешірім сұра дейді. Эмир Райханға звондап кеше тосынсый жасағысы келген айтқысы келіп, алайда үнсіз отырады. Екеуі не үшін сөйлескендерін түсінбей қалады. Мелике шаруаны Нигерға тапсырып кетіп қалады. Кемал үйге келіп Шехриеден Лейланы сұрағанда, ол болса Лейла дүкеннің чегін алып кетіп қалғанын айтады. Джаведан Райханды көріп, кеше үйде болмадың ба деп сұрақтың астына алады. Алайда Райхан оған ештеңе айтпай кетіп қалады. Джаведан әлгі Фатмаға звондап, Райхан туралы біліп алады. Ол Фатмаға жоспарын айтады. Йонжа Джемреге звондап, Тунжер адвокаттың бөлмесінен Райхан Тархун деген құжатты көргенін айтады. Олар Эмир екеуінің ажырасу қағазы деп ойлайды. Джемре оған барып біліп берші деп өтінеді. Қарақшы Лейланың көзінше оларды қайда апаратындарын талқылап тұрады. Талас Лейлаға звондап, оны ала алмайды. Ол Таджиге қызды табыңдар деп бұйрық береді. Лейла Кемалға звондап жатқанда Филиз келіп қалады. Лейла оған чек туралы айтып үлгереді. Филиз әлгі жігітке ұрсып, масалдарды алып кетпек болады. Олар Лейланы соғып құлатып тастайды. Кемал дереу әлгі адресті тауып алып полицейлерге звондайды. Йонжа адвокатқа келіп, оны біреу іздеп келді деп жалған сөйлеп, әлгі құжаттарды ақтарып Джемреге звондайды. Кемал әлгі дүкенге келгенде оған комиссар звондап мекен жайды тапқанын айтады. Кемал әлгі мекен жайға келіп Лейланы көреді. Лейла есін жиып, екеуі масалды іздеуге кетеді. Эмир Райханға келгенде ол жұмбақтап сөйлеп отырады. Кенет Нигер келіп Райханға қонақ келгенін айтады. Лейла Кемалмен жолға шығады. Филизге Талас келеді. Ол Таласты көріп шошып кетеді. Райханға Фатма апасы келіп, көптен бері келмедің ғой деп айтып жатқанда, Эмир әйелінің өтірік айтқанын түсініп қояды. Джаведан бұған қуанып тұрады. Филиз Таласты көріп сасқалақтап қалады. Талас оны бұл іске қалай дәтің барды деп қорқытады. Ол қасындағы жігіттің қаруын өзіне қарай алып алады. Талас Филизбен сөз таластырады. Кенет Талас Филиздің қасындағы әлгі жігітті атып жібереді. Филиз болса «Мені жайма қалдыр, қызды алда кете бер» деп жалынумен болады. Алайда ол Филизді де атып тастайды. Талас тапаншаны әлгі жігіттің қолына ұстатып кетіп қалады. Эмир Райханға келіп, кеше қайда болдың деп сұрақ жауап алады. Райхан кетпек болғанда Эмир оны жұлқылап жібереді. Сол кезде екеуі бір-бірімен өте жақын тұрып алады. Талас масалды іздей бастайды. Ол Таджиге звондап, Филиз бізді алдап соқты деп жатырғанда масалдың іздерін байқап қалады. Йонжа Джемреге құжатта келеді. Джемре оны көріп, бұл мүмкін емес дейді. Ол дереу Джаведанға қоңырау шалады. Джаведанға Нигер келіп, қонағыңызды шығарып тастадым дейді. Джаведан болса қуанып отырады. Кенет ол Джемреге қоңырау шалады. Эмир Райханнан жауап ала алмай қасқасы қайнайды.
Ол ұзақ үнсіздіктен кейін Райханға бәрі бітті, біз ажырасамыз дейді. Эмир Атеш мырзаға звондап ажырасу құжатын дайындауды өтінеді. Талас Масалды іздеп жүреді. Джемре Джавиданға құжатты көрсетеді. Джавидан фирманың 10% Райханға тиесілі болғанын көріп шошып кетеді. Джемре оған тағы басқа құжатты көрсетеді. Тедже Фелиздердің денесін көреді. Кенет ол Кемалдың көлігін байқап қашып бара жатырғанда телефонын түсіріп алады. Лейла екеуі Фелиздер өлгенін көреді. Эмир Заферге келіп ажырасатынын айтады. Зафер Джавиданға звондап Эмир ашулы екенін, ол ажырасқысы келетінін айтып үйге кеткенін жеткізеді. Райхан түсінде Эмирге бәрін айтқанын көріп шошып оянады. Ол не істерін білмей басы қатады. Кемал қызын ақыр тауып алады. Ол Талазды ұрып құлатады. Кенет оларға полицейлер келеді. Бір кезде Лейла әкесін көріп таң қалады. Эмир ажырасу қағазына келеді. Райхан оған қол қоймаймын дегенде, Эмир оған ажырасуға қол қоясың, әлде қайда болғаныңды айтасың дейді. Райхан айтпақ болғанда Джавидан олардың әңгімесін бөліп, маңызды әңгіме бар деп кіріп келеді. Джавидан Эмирге Райхан қайда болғанын біле, ол менің жанымда болды дейді. Джавидан Эмирге мен ауырып қалдым, Райхан менің жанымда емханада болды дейді. Лейла әкемді полицейге берме деп шырылдайды. Масал болса ол мені құтқарды дейді. Полицей Таласқа кейін сізден сұрақ жауап аламыз дейді. Лейла әкесіне келіп, мұнда нағып жүрсің, Масалды қалай таптың дегенде, ол болса кейін түсіндіріп беремін дейді. Джавидан Джемреге звондап тез келуін өтініп, Райхан мұра туралы естімей тұрып, мұны шешуіміз керек деп жатырғанда, Райхан келіп қалады. Ол Джавиданнан неге бұлай айттыңыз дегенде, Джавидан болса, мен бұл үйдің тыныштығын қаладым, сенің бұл үйден кетуің үшін бәрін істеймін деп кетіп қалады. Кемал Талаздан ұрғаны үшін кешірім сұрап, сіз менің қызымды құтқардыңыз деп олмен танысады. Эмирге Зафер звондағанда Эмир оған болған жайды баяндайды. Райхан Эмирге келіп, Джавидан өтірік айтқанын айтып, саған уақыты келгенде бәрін айтып берем, мен қазір шарасызбын дейді. Райхан оған, маған сенші дегенде, Эмир болса, мен саған сенемін дейді. Джавидан Джемремен жаңа жоспар құрып, Райхан Эмирге ақша үшін шыққандай айтамыз. Ол үшін Эмир Райханның акциялар туралы білуі керек дейді. Кенет Йонжа Джемреге звондап, қағаздарды әкелмесең менде үлкен қиындықтар болады дейді. Келесі күні Райхан Эмирге шындықты айтуды ойлап, бәрін айтып бастап жатырғанда, ол Сунаның әке қош келдің деген дауысын естиді. Хикмет оларға ауырып жүргенін жеткізеді. Мелеке Хикметке ауруханаға жатып емделші деп өтінеді. Эмир мен Райхан Кемалдарға келеді. Райхан Масалмен танысады. Масал оларға Лейланы айтумен болады. Эмир Кемалға әкесі ауырып жүргенін жеткізеді. Эмирге Йонжа звондап, маңызды құжатқа қол қоюыңыз керек дейді. Райхан Мелекенің жылап тұрғанын көріп, не болды деп сұрағанда, ол болса Хикмет мырзаға шұғыл емделу керек, оның жағдайы мүшкіл, олмен сөйлесші дейді. Райхан Хикметті көндірумен болады. Кемалға Лейла келеді. Джемре Эмир келе жатқанын көріп, мұраны Райхан неге Эмирден жасырып жүр? Мұны Эмирде білгенін қалаймын деп жатқанда, мұны Эмир естіп, Джемреге, әкем Райханға мұраны қалдыруы қалыпты жағдай. Ол бұл әулеттің келіні емес пе дейді. Эмир Йонжадан қол қоятын қағаздарды сұрап асығып кетіп қалады. Джемре мұны Джавиданға айтады. Хикмет Райханнан, Эмир мен бақыттысың ба? Мен оны бұрын соңды бұлай бақытты болғанын көрмедім деп сұрайды. Ол Райханға алғысын айтады. Эмирге Райхан звондап, әкем сенімен маңызды мәселе туралы сөйлесуді күтіп отыр деп айтады. Лейлаға әкесі звондап, жеттің бе деп сұрағанда, Лейла оған Масалға келгенін баяндайды. Эмир Райханға сыйлыға келеді. Лейла Кемалдың ноутбугынан сонерді тауып алмақ болғанда, оны Кемал байқап қалады. Ол Кемалдың көзінше Айкезбе рөліне енеді. Кемал оны орнына жатқызады. Джавидан Джемреге звондап, егер біз мұрадағы күнді неке қиғанға дейін етіп алмастырсақ, біз Эмирге Райхан оған ақша үшін шықты деп дәлелдей аламыз дейді. Джемре бұл мәселені Йонжадан көмек сұрайды. Йонжа болса, бұлай істей алмаймын деп қарсы болады. Полицейлер Сонер мырзадан сұрақ жауап алады. Эмир Масалды үйге алып келеді. Бұған Джавидан қуана қоймайды.
Жеміре құжаттарды ақтарып, әлгі қағазды тауып алады. Ол бөлмеден шығып келе жатқанда Заферді байқайды. Райхан Масалмен уақыт өткізеді. Эмир бөлмеге келгенде Масал оны жанына шақырып алады. Үшеуі бақытты отбасы секілді уақыт өткізеді.